Биыл көппейінді жабдықтар зауытының тапсырыс портфелі 1 миллиард теңгеден асты. Жоспарды орындау үшін аталған сомаға келесі жылға да келісім шарт жасалған. Кәсіпорын бұрғалау жабдықтар мен оның қосалқы бөлшектерін шығарады. Қазір серіктестік алдағы 2 жылда жаңа келісім шарттар бойынша жұмыс істеу үшін келіссөздер жүргізуде. В этом году у нас изготовлено порядка 6 единиц. Биыл бізде шамамен 6 бірлік дайындалды. Жыл соңына дейін қосалқы жабдықтары бар бұрғылау қондырғысы жөнелтіледі. Біз ішкі жабдықтың 90%-ын өзіміз жасаймыз, қалғаны сатып алынған. Келесі жылы бұрғылау қондырғыларына, балық қаулау құралдарына арналған қосалқы бөлшектерді қосалғанда 5 бірлік жабдық жасап шығару жоспарда бар. Үстіміздегі жылы зауыт ішкі нарықта жұмыс істеуде. Өз өнімдерін Қазотанпром ұлттық атом компаниясының еншілес кәсіпорындарына жеткізеді. Мәселен, мына жылжымалы бұрғылау қондырғысы Петропавлдан Қызылорда облысына жөнелтіледі. Ал Ресей мен Өзбекстанға өнім экспорттау тоқтатылған. Большой экономический спад в плане резкого поднятия цен. Материал бағасына қатысты құбылыс біздің жұмысымызға кері әсерін тигізбей қоймады. Өйткені біздегі есеп айырысу бағасы 2021 жылы қалыптастырылған болатын. Қазір машина жасау кәсіпорындарының басым көпшілігі өз өнімдерін бұрынғы бағамен өткізіп жатыр. Осындай жағдайда мемлекет тарапынан белгілі бір салаға қатысты қолдау көрсетілсе дейміз. Кәсіпорын шикізатты бірнеше жыл қатарынан көршілес Ресейден сатып әкеледі. Бүгінде машина жасау кәсіпорнының цехтарында 95 адам жұмыс істейді. 2022 жылы олардың кейбірінің жалақысы 20%-ға, жеке мамандардыкі 50%-ға өскен. Алдағы жылы еңбекақы мөлшерде бұдан да артпақ. Кәсіпорынға әлі де жұмыс күші керек. Токаря, фрезеровщики, слесаря. Жастар зауытта жұмыс істеуге құлық таныта бермейді. Көбісі перспектива жоқ деп ойлайды. Алайда мұнда түрлі қызықты мамандықтар баршылық. Қызмет етуге колледж бен университеттерден келетіндер де бар. Алдымен олардың жұмыс істеуге деген ынтасы мен талабына қараймыз. Еңбектеріне қарай осында қызмет етуге алып қаламыз. Біраз тәжірибе жинағаннан кейін айлықтар да өседі. Жас мамандарды тарту үшін зауыт басшылығы өңірдегі колледждермен және жергілікті университетпен әріптестік орнатқан. Биылғы жылы кәсіпорынның индустриялық сертификатының қолдану мерзімі аяқталады. 3 жылға берілетін құжаттың уақытын ұзарту жұмыстары жүргізілуде. Келесі жылдан бастап осы құжатпен қазақстандық зауыттар тендерлерге қатыса алады және өздерін тапсырыстармен қамтамасыз ете алады. 2022 жылы көппейінді жабдықтар зауытында 3 жаңа станок сатып алынып, дәнекерлеу жабдықтары жаңартылды. Келешекте шығарылатын өнім желісін кеңейту жоспарлануда. Дана Сәлімқызы, Алтынай Қазиқан, Ринат Шамшудинов, МТРК.